Ирак пен Левант ланкестеріне қарсы Ауғанстан арнайы жасағы жүргізген бірнеше операция кезінде 300-ге тарта содырдың көзі жойылды. Арнайы операциялар елдің шығысындағы Нангархар провинциясында жүргізілген. Аймақ басшысының айтуынша ланкестерге қарсы әрекеттер 21 күнге жалғасты. Ол үшін барлық қауіпсіздік қызметкерлері мен Ауғанстан әуе күштері жұмылдырылған. Арнайы операция осында бекінген ланкестер күш алуы мүмкін деген қауіпке байланысты жасалған. Америка әскерилерінің айтуынша, Ауған жерінде Ирак пен Левант ланкестік тобының 3000-ға жуық мүшесі болуы мүмкін.